Барлықтарыңызға сәлем достар. Осы жылдың хит болып жатырған, трендке айналған жүрекше пирогымызды дайындайтын боламыз. Каналыма лайк басып, жазылуды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Бізге ең алдымен керек заттар 3 жұмыртқа. 3 жұмыртқамызды ыдысымызға жарып, оның үстіне қантымызды салып, жақсылап миксерлейтін боламыз. Біздің массамыз осылай аппақ үлпілдек болуы керек. Енді осының үстіне сұйық майымызды және сүтімізді құйып, жақсылап тағы да миксерлейтін боламыз. Енді ұнымызға көшеміз. Енді мен ұныма разрыхитель қосып, күштен өткізіп дайындап қойдым. Осылай қасықпен біртіндеп ала отырып, миксерлеп аламыз. Ұнды қосып болғаннан кейін осындай болып шығады массамыз. Ал енді бөлек кесеге 2 қасықтай массамызды құйып алатын боламыз. Және оның үстіне осындай гелевый краситель салып, жақсылап араластырамыз. Пирогымызды табамызға салып болғаннан кейін осындай бетіне домалақтар салып шығатын боламыз. Әрине ол шпричтің көмегімен, шпричмен де жаңадан ашылған шприч, сіздерде осындай қолдансаңыздар болады. Осылай дөңгелекше етіп барлығын салып шығасыздар. Міне дөңгелекшелерімізді салып шықтық. Енді ағаш таяқшамен осылай видеода көрсетілгендей етіп жүрекше салып шығасыздар. Міне біздің жүрекше пирогымыз дайын болды. Өте дәмді, өте жұмсақ болып шықты. Сіздер де істесеңіздер де болады. Каналыма лайк басып, жазылуды ұмытпаңыздар. Ас болсын.